Ассалаумағалейкум! Алдарыңызда кезекті қорап ашу. Бүгін бізге жаңа түсірілім келген, жаңа тауарлар келді. Мына әуелгісі осы біздің бөлмені ылғалдандырып тұратын құрылғы, орыстарда увлажнитель дейді ғой. Әрі бұл бұның ол бөлмені одан бөлек екінші бір функциясы бұл ароматизатор, яғни иістендіріп тұрады. Бұл қосымша жаңағыдай өзінің әртүрлі әтірлері бар. 20%-ға дейін, 80% су құйылып, 20%-ға дейін жаңағы өзіңіздің ұнаған әтіріңізді салсаңыз болады. Болмаса жаңағыдай емдік не боласын деп, жаңағы өзінің арнайы сондай эфирлері бар, сондайлар салсаңыз да болады. Жалпы айтқан, біздің каналдың мақсаты осы әртүрлі белгісіз болған қытай заттарын сіздерге көрсету ғой. Бұл осындай жаңағы лампочка іспеттес болып келген дүние, пішіні. Одан кейін ішінде мына жаңағы өзіңіз көріп тұрғаныңыздай кішкене жерде жатқан пакетте ол жаңағыдай ішінде кристалликтер. Бұл суға түскеннен кейін бұл ана жаңағы әрі свет береді, светте сондай жаңағы әдемі бір пішін береді. Міне, қазір өздеріңіз көріп тұрғаныңыздай осындай бір жаңа жарық болады. Одан кейін әртүрлі түске өзгеріп тұрады. Оң жағында ол басқа товар. Сонда бұл енді ерекше болып келген заттардың несі өзі. Жаңа көрдіңіздер, жоғары жағыңызда жаңағы пардың несі ізі тұр. Бір енді көрініс әдемі екен. Түнде әрі светильник есебінде де жүрсе болады екен, әрі жаңағыдай әдемі әтір иісі салып қойсаңыз, тіпті одан да зор болады екен. Сондай, ағайындар, ұнаса, өздеріңіз бір пікірлер қалдырып кетсеңіздер, одан кейін ссылкасы керек болса, сұрасаңыздар, айтып және бағыт бағдарын беріп, әрі бағасын да айтып жібереміз.